әлемде эпидемиологиялық ахуал әлі де тұрақсыз жағдай әсіресе азия елдерінде ұшыққан. мәселен қытайдың чан чун қаласы қайта локдаун жарияласа оңтүстік кореяда вирус ұқтырғандар бір күнде 400 мұнан асып кетті ал басқа елдер кеселмен қалай күресуде бұл туралы келесі бейнематериалдан көріңіз қытайдың чанчун қаласында тұрғындардың бір қалмай коронавирусқа тест тапсырады себебі шақар өткен аптада локдаунға жабылды мұнда 9 миллионнан астам қалық тұрады кеше вирусты жұқтырудың 460 дерегі расталса бүгін мыңнан асып кеткен жаппай тестілеу үшін қалаға өзге өңірлерден мыңнан аса медицина қызметкері жеткізіліп 7000 мың әскери тартылды қытайдың он миллионға жоқ тұрғыны бар қаласы да локдаунға жабылды қазір шаһарда қоғамдық көлік қатынамайды әр отбасынан бір адам ғана дүкенге бару үшін тысқа шыға алады мұнда да қазір жатпай тестілеу жүріп жатыр қытайда соңғы уақытта эпидахуал өршіп келеді наурыздың басынан бері он мыңнан аса вирус жұқтыру дерегі тіркелді Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырғандар саны бір күнде 400 мыңнан асты. Бұл 2020 жылдың 20 қаңтарынан бергі ең жоғары көрсеткіш. Бесенбі күні аталған көрсеткіш 383 659 болған. Кореяның ауруларды бақылау және алдын алу агенттігінің дерегіне сенсек, елде вирус жұқтырғандар қатара 7 миллион 629 мың 275 кежетті. COVID-19 дан көз жұмғандар саны 164-тен 11 мүн дейін өсті. Дегенмен өлім өлесі 0,14 пайыз Жағдай ауыр науқастардың саны 1244-ке жетті алдыңғы күнге қарағанда 48-ге көп омикрон штамның тез таралып жатқанына қарамастан ел үкіметі қалыпты тіршілікке оралу үшін барын салып жатыр жапония сәуірден бастап шетелден келушілердің күнделікті лимитін қазіргі жеті мыңнан он мыңға дейін көтеруді қарастыруда үкімет осы айдан бастап ережелерді біртіндеп жеңілдетті ал жапонияға кіретін адамдардың соның ішінде шетелден оралған жапониялық азаматтардың күндізгі шегі дүйсенбіде жеті мыңға дейін көтерілді ал шетелдік туристер бұрынғыша елге кірмейді сәуірде жапонияда бизнес және оқу жылы басталады яғни жылдың осы уақытында сапарға шығатындар күрт көбейеді көптеген шетелдік студенттер жапонияда оқуға мүмкіндік күтіп отырғанды үкімет оларға оқуға түсу кезінде басымдық беру жоспарын жариялады олардың көпшілігі мамыр айының соңына дейін келеді деп күтілуде 16 алтыншы наурыздан бастап өзбекстан қазақстан және тәжікстанмен ортақ шекарасындағы өткізу бекеттерінде бір қатар карантиндік шараларды алып тастайды ведомствоның хабарлауынша бұл туризмді тез арада қалпына келтіру үшін жасалып отыр вакцина паспорты немесе сертификаты бар азаматтар птр тестін тапсырмай ақ елге еркін кіре береді аталған құжаты жоқ азаматтар 72 сағат ішінде жарамды птр тестінің нәтижесін көрсетуі немесе шекарадан өтіп өзбекстан аумағына кірген кезде экспресс тест тапсыру керек сонымен қатар өзбекстанның туризм министрлігі өзбек пен тәжік ағайындар арасындағы көлік қозғалысына қойылған шектеулердің алынатынын мәлім етті тәжікстан Республикасы мен шекаралас өткізу бекеттерінің жұмысын жандандыру бойынша тиісті шаралар қабылданып жатыр еске сала кетейік 2022 жылдың 15 бесінші қаңтарында омикрон таралуына байланысты екі ел азаматтарына қазақстан мен өзбекстан шекарасынан өтуге шектеу қойылған вьетнам билігі шетелдіктер үшін шекарасын ашты елге әзірге виза талап етілмейтін мемлекет азаматтары оның ішінде вакцина салдырғандар ғана кіре алады жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша биыл азиялық мемлекет кемінде 5 миллион турист қабылдауды жоспарлауда сондай ақ жаңа зеландия үкіметі де 2 жылдан соң шекарасын ашу туралы шешім қабылдады алғашқы болып австралия тұрғындары кіре алады бұл ележе 12 екінші сәуірде күшіне еңбек. содан соң екінші мамырдан баста виза сұралмайтын елдердің азаматтарына да рұқсат етіледі тек туристер коронавирус куәлігін немесе соңғы үш күнде алынған птр тестінің теріс нәтижесін көрсетуге тиіс бірақ карантинге жабылу міндетті болмайды ахан Иглам жаңалық қызметі